Бүгін «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы Түркістан облысының Созақ ауданында ұйымдастырылды. Аудандық ардагерлер алқасы бастаған топ, Ысқақ баб кесенесінің айналасында шашылған қоқысты жинап, құрыған шөптен тазартты. Ал созақтықтар Шолақ қорған ауылындағы орталық саябақпен қатар Тауген кентінде орналасқан жастар саябағында да тазалық жұмыстарын жүргізді. Оған елді мекен тұрғындары мен мемлекеттік мекеме қызметкерлері, ардагерлер және еріктілер атсалысты. Бұл күні туристер үшін тартымды мекен саналатын Қызылкөл аумағы да қоқыстан тазартылды. Көлдің айналасымен қара балшығы бар аумағы көлге апарар жолдың бойын ретке келтірді. Сенбіліктен соң спорттық сайыстар ұйымдастырылып, жеңімпаздарға түрлі сыйлықтар таратылды.